Не деген мына жерде дайындық. Қой, ұят құрсырып қалды. Мама, не деген дайындық. Өз қолдарымен чучук. Ой, бұрыш салған ғой, мама. На чучук. Мынандай қылып бермеген. Елде болмаған зат болды. Сегодня дома сенсация. Не деген келінка. Кім келатыр енді? Ужас. Өзім алып кетті ғой. Қарап отыр неқта. Нағыз. Неқта кір жуу болып жатыр. Бәрін түсіріп жүрдім ғой. Неқта посуд жуып жатыр, бір тырнағы сынып қалған. Бір тырнағы қаяқта қалғанын білмейді. Мама, узбекский плов. Супер. Чёрт такая. Как тут душ положить? Жаным, әке болған түріңнен. Аллаға шүкір, спокойно отыра алатын кезге жеттім ба? Алла қатты қиналдың ғой деп тез жетірген ғой мені. Кто-то говорил, что я узбечка, да я думала, что я узбечка. Жаным. А да я не сама не вешаю. Нағаралдар. Неожиданно еще қалай бергенін қазір айтып беремін. Жаным келді. Мені гүлмен қуантып. Жаным рахмет. Жаңа бізде былай болған ғой, үйде тамақ істеп жатырмын ғой енді мен деген. Подружкам звондайды ғой, машинаға ағып кетті мені, аяғымды кесіп кетті дейді. Мен бәрін сөндіріп, жүгіріп, астына келіп, сөйтіп, қалай ағып кетті деп машина аяғын қарап сөйтіп жатырмын ғой. Бір кезде жан жағымда қараймын, камера қарап керек біз ғой, машина қашып кетті дейді, еще қағып алып. Аяғым кесіп кетті деп, сөйтіп артында камера бар екен, үйде домда да. Жүгіріп кетіп жатсам, қазір камераны қараймыз деп. Bir gece may дейді да подружкам, арт қарап қалсам мен жаным тұр ғой гүлмен. Күшті, прям андай приятно. Қуанып қалдым, рахмет жаным. Әне, аяқ.